Сәлем, достар! Менің арнама қош келдіңіздер! Бүгін сіздермен түрік елінің өте жұмсақ дәмді болып келетін пахлавасын дайындалу жолымен бөлісетін боламын. Алдымен менің арнама тіркеліп, қоңыраушаны билеп қойсаңыздар. Дайындалу жолы өте оңай. Бірге жасап көреміз. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Алдыменен қамырын иіп дайындап аламыз. Ол үшін бізге ұн, сарымай, қант, қаймақ, ас содасы 3 дана жұмыртқа сарыуызы қажет болады. Алдымен біз жұмыртқаның сарыуызына қантымызды қосып, миксермен жақсылап араластырып аламыз. Енді қаймағымызды қосып, және де кішкене араластырып аламыз. Әбден араласқаннан кейін ас содасын қосып, араластырып, үстінен ерітілген сары майымызды қосамыз. Араластырып аламыз да, еректе өткен ұнымызды екіге бөліп, миксердің көмегімен араластырып аламыз. Қалған ұнымызды қосып, қолдың көмегімен жұмсақ қамыр илеп алуымыз қажет. Бізде қолға жабыспайтын жұмсақ қамыр пайда болады. Қамырымызды пешевая пленкамен орап, бетін жауып, 1 сағатқа холодильникке салып қоямыз. Енді салмасын дайындаймыз. Салмасына бізге грек жаңғағы қажет болады. Оны блендерде майдалап аламыз, немесе пышақтың көмегімен майдалап алсаңыз болады. Осындағы майдалап алдым. Енді осының үстіне қантымызды қосамыз. 5 дана жұмыртқаның ақуызын қосып, жақсылап араластырып аламыз. Енді қамырымызды алып, теңге 3 бөлікке бөліп алуымыз қажет. Енді қамырын жұқалап жайып аламыз. Ол үшін бізге 2 пергамент қағаз болады. Біреуін астына төсеп қоямыз, екіншісін қамырдың үстіне төсеп, оқтаудың көмегімен жұқалап жайып аламыз. Пергамент қағазын төсеудің себебі біздің қамыр өте жабысқақ болып келеді. Егер пергамент қағазын төсесеңіз, ол жабыспайды. Пергамент қағазы өте оңай алынады. Осылай жайып аламыз. Артық жерлерін пышақтың көмегімен кесіп аламыз. Енді осы қамырымызды біз противеннің үстіне пергамент қағазымен бірге қоямыз. Пергамент қағазы қамырымыздың астында болады. Сол кезде біздің қамыр жабысып қалмайтын болады. Енді салмасын теңге 2-ге бөліп аламыз. Бір бөлігін қамырымыздың үстіне лопатканың көмегімен шықалап жайып шығуымыз қажет. Енді екінші қабат қамырын тура алдыңғы сияқты 2 пергамент қағазын ортасына қойып, жайып аламыз да, салма төселгеннің үстіне пергамент қағазбен бірге алып, жайып шығамыз. Кене пергамент қағазын алып тастайсыз. Тура видеода көрсеттімге ұқсас жасаңыз, сіздің қамырыңыз шіртіліп кетпейтін болады.
Енді екінші қабат салмасын лопатканың көмегімен жұқалап әдемдеп жайып шығамыз. Салмасын әдемдеп төсеп болғаннан кейін үшінші қабатымызды тура алдыңғы жасаған сияқты видеодағыдай көрсеткендей қылып жасап бетін жауып шығамыз. Енді қолының көмегімен біз қамырымыздың шетін ақырын ғана біріктіріп шығамыз. Енді пышақтың көмегімен біз пирогымыздың бетін ақырын ғана сызып шығамыз. Қатты емес, ақырын ғана үстіне жүргізіп өтеміз. Солай ромбик тәрізді ғып жасап шығымыз қажет. Кесіп болғаннан кейін жұмыртқаның екі дана сарыуызын шұқалап әдемдеп жағып шығамыз. Енді жаңғақтарымызды, бүтін жаңғақтарымызды әр ромбиктің үстінен қойып шығуымыз қажет. Алдын ала қысып тұрған духовкада 180 градуса 35 минутта пісіріп аламыз. 35 минуттан кейін духовкадан шығарып алып, щетканың көмегімен бетіне балды жағып шығамыз. Егер де бал болмаған жағдайда сироп жасап алып, үстінен ыстық күйінде құйсаңыз болады, сонда әдемі болып шығады. Балды жағып болғаннан кейін духовкаға қайтадан 10 минут қойып пісіріп аламыз. Біздің пахлавамыз дайын болды. Бұны әбден соғаннан кейін ромбик тәрізді ғып, немесе төрт бұрышты тәрізді ғып кесіп алып, дастарханға қойсаңыз болады. Егер де менің рецептім ұнаған болса, жасап көріңіздер, өте жұмсақ дәмді болып шығады. Менің арнама тіркеліп қойыңыздар. Сау болыңыздар, аман болыңыздар. Сіздермен болған жолдас ас болсын.